Шымкентте грек-рим күресінен академик, спортқа еңбегі сіңген қайраткер Мардан Сапарбаевты еске алуға арналған дәстүрлі 21-ші республикалық ашық чемпионат басталды. Оған елімізбен әлемнің Украина, Ресей, Өзбекстан, Қырғызстан, Грекия және Беларусь елдерінен келген 12 команданың 200 спортшысы қатысуда. 8 салмақ дәрежесі бойынша белдесетін балуандар сайысы 2 күнге созылады. Өзі бапкер әрі ғалым болған ұстаз ұзақ жылдар бойы Шымкент педагогикалық институтында грек-рим күресінің жаттықтырушысы әрі факультет деканы болды. 90 КСРО спорт шеберін 48 Қазақстанға еңбек сіңірген жаттықтырушы тәрбиелеген Мардан Сапарбаевты ел майталман маман бірегей тұлға ретінде құрмет тұтады.